Қайырлы күн әріптестер. Осындай мәтіндер арқылы жаңа сабақтың тақырыбын анықтатуға болады балаларға. Ол үшін сіздер Festi сайтына кіресіздер. Сол жерде осындай терезе ашылады. Мына соңғы жағында мәтін жазуға болатын жер бар. Осыған өзіңіздің қалаған мәтініңізді қоясыз. Мысалы, сабақтың тақырыбының атауын немесе сол тақырыпқа байланысты мақал-мәтелдер беруге болады. Осыны жазып болғаннан кейін предварительный просмотр деген бар. Соны бассаңыздар, мәтін дәл осылай дайын болады. Кейін мысалға мына бос тұрған жерге қазір мәтінді қойсам, дәл осындай болып дайындалады. Предварительный просмотрға кіріп көріп аласыз қалай тұрғанын. Одан кейін өзіңіздің қалған загрузкаға немесе рабочий столға жүктеп алуыңызға болады. Міне мынандай болып шыққан кезде жерден бірден печатьқа жіберсеңіздер де болады, немесе сохранить десеңіз, ол сурет ретінде түседі. Мысалы, бүгінгі біздің 8-ші сыныптағы сабақтың тақырыбы ерлік пен елдіктің өшпес рухын жылаған жауынгер жырлар. Осы мәтінді копировать етіп аламыз. Одан жаңа Festi сайтқа барамыз. Мына жерге қоямыз. Міне предварительный просмотрды бассаңыздар, дәл мынандай болып дайын шығады. Тақтаға бірден жазғанға қарағанда өстіп интерактивный тақтадан көрсетсеңіз, балалар тез тауып алады сабақтың тақырыбын. Негізі сайтта бұл шаблон ғана емес, бұдан да басқа шаблондар бар. Мысалы, мынандай лабиринт шаблоны бар. Енді үлкенірек сыныптарға берсеңіздер жақсы. Мысалы, жаңағыдай кішкентай сыныптарға болатын мынандай шаблондар, немесе мынандай шаблондар да бар. Бұл жерде өзіңіздің жеке логотиптеріңізді жасасаңыздар болады. Мысалы, презентацияға өзіңіздің жеке меншік логотипіңізді қойып қойсаңыз, водяной знак сияқты. Осы сайтта жасалсаңыз болады.